Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve l'akibatu lilmuttaqin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama bad. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kurmiyette Müslüman bağırlar. Bugün sizlerimin şariatımızda ömürdeki ciddiyetin önce bir cahsı hasiyetlerinin biri bu. Cömertlik turalı suhbattasak. Cömertlik turalı köp alimlerimiz, ulamalarımız, bilim iyeleri köptügen vaazlar aytkan, köptügen eğmekler yazılgan, köp mahallalar jaryalangan degen men bul cömertlikti kayta-kayta ayta beretin bolsak köptük kılmaydı. Cömert can özü negizinde cömertlik turalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisi var. Cömert Allah'a, halka, yani cennete yakın, tozluktan alıs. Alsaran adam Allah'dan, halktan, cennetten alıs, tozluğa yakın degen. Şimdi cömertlik turalı ne deyip aytuğa boladı? Cömert boluu üçin mindetti türde adamdın bay boluu немесе дәулетті болуы шарт болып табылмайды. Жомарт дегенде біз негізі өзінде бар дүние мүлікті, бар байлығын немесе өзіндегі Алланың берген нығметтерін басқалардың бақыты үшін де бөлісе білген адамды жомарт дейміз. Яғни басқалардың жақсылығына жұмсап сол арқылы өзі қуана білген адамды бақыт жомарт адам деп санауымыз керек. Жомарт болудың бір мәселесін Алла Тағала Құран Кәрімде айтады. Жомарт кісілер туралы келген аятта ваят аузу биллахи минаш шайтанир раджим ва йутъимуна ат-таама аля хуббихи miskina ve yetima ve esira inma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an ve la shukura inna nakhafu min rabbina yawman 'abusan qamtarira. Yani cömarttar turalı nağız mümin müslüman adam turalı kelgen ayatning jalgasında ve yut'imuna ta'ama tağam men özlerindegi tağam ас ауқат пен мұқтаж жандарды, мискендерді, тұтқындарды, қолға түскен, тұтқында жатқан, тұтқынға түскен кісілерді, мұқтаждарды тамақтандырады. Бірақ тамақтандырған кезде инна нахафу мин раббина яуман абусан қамтарира. Яғни біз Алладан қорыққандықтан, Алла Тағаланың қаһарынан қорыққандықтан ғана сіздерге бұл жақсылықты жасаймыз. Сіздерден ешқандай бір рахмет те, ешқандай шүкіршілік те, еш нәрсе сіздерден тілемейміз деп жомарт жандар өздерінің себебін, жомарттық жасауларының себебін айтады. Енді жомарттық туралы Ахмет Юнеки бабамыздың бір керемет сөзі бар. Бұл сөзді мен сіздерге сөзбе-сөз айтып бергім келіп отыр. Былай дейді. Егер мақтағың келетін болса, жомарт ерді ғана мақта. Себебі барлық кісі жомарттың жақсылығын айтады. Жомарттың барлық айыптың, жомарттық барлық айыптың кірін жуады. Жомарт бол. Саған сөз де, сөгіс те келмейді. Сөз келетін жолды жомарттық тыяды. Жібімейтін көңілді жомарт кісі жібітеді. Қол жетпейтін мұратқа жомарттың қолы жетеді. Жомарттықты әрі зиялы, әрі қарапайым халық мақтайды. Жомарт білімді жете меңгере алады. Жомарттың арқасында қорғансаңыздар жақсы өмір кешті. Жомарт ер халықтың құрметтісі болады. Жомарттық абырой атағыңды, ажар көркіңді арттырады. Жомарттық сені сүйіспеншілікке бөлейді деп Ахмет Югінеки бабамыз
özünün en birinde yazıp кеткен. Қараңыз, қандай әдемі өмірдің қайсы бір саласында болса да, жомарт адам абыройлы болады. Білім саласында болса да, бұл халыққа көмек беру немесе бір өмір сүрудің қай жерінде болса да, жомарт болатын болсаңыз, ешқашан кем болмайтындығыңызды бабамыз өзінің сөзінде айтады. Ал ақын бабаларымыздың тағы біреуінің айтқан сөзі: сараңдықтан сақтаныңдар. Сараңдық емделгенмен жазылмайтын ауру. Біреуге келетін болса, сараңның қолы тастай берік. Сараң нағыз ұятсыз. Сараң жияды, ішпейді, жемейді, тістеп ұстайды, деп баяғыда жазып кеткен бабаларымыз бар. Бұның мысалы баяғыда Америкада өмір сүрген бір кісінің оқиғасы келтіріледі. Өзі дүниеден өткен кезде 100 миллионнан астам дүниесі, 100 миллионнан астам байлығы доллармен қалып қояды. Өзі Чикаго қаласының тұрғыны бола тұра, бір кварталдың ішіндегі барлық үйлер сол кісінікі болса да, өзі бір нашар бір үйде тұрады екен де, біреуге бір нәрсесін бермейді екен. Сол кісінің бір күндердің бірінде баласының аяғы сынып қалады. Сынған аяқты емдеу үшін тегін дәрхан, тері аурухана іздеп жүріп, ақырында уақытты жіберіп алып, 3 күн іздеп жүріп, тегін қарайтын, тегін емдейтін жерді іздеп жүріп, сараңдығы соншалықты өзінің баласына мал дүниесін қимай, 3 күн өтіп кеткеннен кейін ауруға асқынып, аяғыны кезуге докторлар мәжбүр болған екен. Бұл адам өзі дүниеден өтіп кеткен кезде мал дүниесінің бәрі артында қалып, мұрагерлерінің өзі табылмай, сондай бір қор болғандығы баяндалады. Ал жомарт адам бұл халықтың ішінде қалаулысы болады, елдің ішінде ең абыройлысы болады, жамағаттың ішінде ең кісілердің төрінен орын алатын кісі болады. Бірақ мақсат, бұл жердегі мақсат, жомарттықтағы мақсат абырой үшін, атақ үшін болмау керек. Тек қана шынайы иман мен, шынайы ықылас пен, Аллаға деген үміт пен жомарттық жасауымыз керек. Жомарттықтың мөлшері жоқ. Аз мөлшерде болады ма, көп мөлшерде болады ма, негізгі мақсат шынайы ықылас. Аллаға деген иман болу керек. Құрметті бауырларым, мінекей алдымызда келе жатқан айлар бар. Үстімізде тұрған Рамазан айы, өтіп кеткен айларда болсын, қай уақытта болса да біздің жасаған істеріміз Алла Тағаланың бізге көрсетіп берген жолының ішінде болатын болса, иншалла пайдадан кем болмайды. Ал біздің мақсатымыз тек қана кісі көзіне мақтаныш үшін, немесе абырой, рия үшін болатын болса, әрине бұл босқа мал дүние шашпақ, деп Абай атамыз айтпақшы, мал дүниені босқа кеткен болып есептеледі. Құрметті бауырлар, баршаңызды иншалла берген мал дүниелеріңіз ертең өзіңізге бұл дүниеде де ақыретте де еселеп, сауаппен, дүниемен, бақытпен, жақсылықпен, берекемен оралуын Алладан тілейміз. Себебі бірді жұмсайтын болсаңыз, Алла Тағала бірге 10, 100, 700 мыңнан астау беруге Алла Тағаланың құдіреті жетеді. Бірақ бұл жердегі мәселе біздің ықыласымыз, ниетіміз қаралады. Алла Тағала баршаңыздан разы болсын. Ахиру дағуана әлхамдулиллахи раббиль аламин.